негізгі тарихтардың барлығы біз Ресей империясы, Ресей патшалығынан бастау алатындығын өздеріңіз білесіздер ғой. Оны қарап отырсаңыздар, мен неге 1749 жылдан бері қарай 17 жылға дейін алдым. Негізі әр қарай зерделейтін болатын болса, 1700 жылдан да қарауға болады бұл құжаттарды. Бірақ құжаттарды зерделей келе, көбінесе бізде патшалық Ресейдің сол кездегі жағдайына қалай бейімделіп, билік жүйесіндегі бүкіл өзіне қарасты отар елдердің барлығын, бұрынғы енді 17 республиканың бәрі кірді ғой, сол елдердің барлығының тарихын тек қана жүйелеп, орыс тарихы ретінде ғана кіргізгендігіндей болып отыр. Ал мен енді құжаттарды қарай отырып, қазақтарға қатысты, қазақтардың жер суаттарына байланысты, қазақтардың мынау кеден саласына қатысты дүниелерді ғана іріктеп осылай енгізгенім. Болашақта әлі де бұл үлкен ғылыми жұмыстарға айналу керек. Бұл жерде кеден мәселесінде саясат та жатыр. Біздің арғы түпкі Алтын Ордада жатыр бұл жерде. Енді өздеріңіз білесіздер, мен Алтын Орданы неге айтып отырмын? Таможня деген сөздің арғы түбі таңба деген сөзден шыққан. Білесіздер ғой? Таңба деген сөз, оны білесіздер, қазақ халқында біздің руларымыздың да таңбалары бар. Қазір бізде геральдикамен айналысатындар бар, ономастикамен айналысатындар бар. Осындай құжаттарды қараған кезде барлық деректерді табуға болады. Және жер атауларына да байланысты. Енді кеден бекеттерінің құрылған кезде ең үлкен осы 1700 жылдары мынау Өскемен жағындағы мынау үлкен кедендерді айту керек. Олардың табысы үлкен болған Семей қалалары. Неге Семей қаласында негізінен бізде мынау білім саласы керемет, сонда жоғары деңгейде дамыды. Себебі көзі ашық, көкірегі ояу. Біз айтатын байлар дейміз ғой, байлардың ішінде саудагерлердің, солардың да балалары білім алды. Олар әр шетелге барған кезде өздерімен бірге діни адамдардың да, сонымен қатар білімі бар азаматтарды да алып келіп мектептер ашқанын өздеріңіз де білесіздер. Сол жерлерде оқыған, мысалы қазіргі Өзбекстандағы Көкірташ мектебін айтамыз, дін деп атағанымен бірінші сіздердің мынау қазақ графикасындағы төте жазуды қалыптастыруға негіз болған Семейдің мешіттің балалары болған, оны білесіздер ма тарихта? Ол өздерінің сол кеңес үкіметіне дейінгі жылдары бізге өзіміздің татар жазуында емес, татардың сөзінде емес, өзіміздің таза қазақ тіліндегі әліпбиіміз керек деп осындай ұсыныстар жасаған.